саламатсыздар ма балалар каналыма тіркеліп лайк басып комментарий жазып отырыңыздар бүгінгі сабақ төртінші параграф ұлбике ақын бірінші мәтінді оқыңдар мазмұнын тілдік ерекшелігін алдыңғы тақырыптағы мәтінмен салыстырыңдар ұлбике жангелдіқызы қазақтың ақын қызы майталман айтыскер жестаңдай әнші домбырашы тал бойына алуан түрлі өнер дарыған ару ұлбеке ойы ұшқыр өлеңі сұлу кісілік парасаты өрелі ақын бірде қожақын ұлыбекеге әзілдеп түсімде алтын зерінге қымыз құйып отыр екенсің депті сонда ұлбеке. басыма салып жүрмін желегімді үш төрт жыл біле алмадым дерегіңді мүтәні тер соққан зәлім қолжа тауып бер көнегім мен зеренімді деген екен ұлбике бұл сияқты ұтқыр уәждердің небір тамаша үлгілерін жүрген жерлерінде маржандай шашып отырған сол мол мұрадан бүгінгі ұрпаққа жеткені мың шумақтай өлең бірінші сұрақтары ұлбике сынды қазақтың ақын қыздарынан кімдерді білесің екінші өздерің білетін қазіргі айтыс ақын қыздарды атаңдар ұлбикенің майлықожаға қайтарған жауабы туралы өз ойларыңды айтыңдар қазіргі өзіміз білетін ақын қыздар сара тоқтамысова Айныр тұрсынбаева екінші тапсырма Мәтінен көнерген сөздер тауып мағынасын ашыңдар және түрлеріне қарай ажыратыңдар бұндағы архаизмдер көнерген сөздер көнек түйенің терісінен жасалатын ыдыс зерен ағаштан жасалатын қымыз шұбат құятын сәнді ыдыс құран тарауларының мазмұнын түсіндіретін кітап тарихи сөздер майталман шебер уәж түрткі болатын себеп үшінші тапсырма деңгейлік тапсырманы орындаңдар бірінші деңгей тарихи сөздер мен архаизмдерді ажыратып жазыңдар торқа дүрия болыс шиден сәукеле жаушы қызыл отау, найза жебе бұзаушылық екінші деңгей көнеріп барып қайта жаңарған сөздерді жазыңдар үшінші деңгей өлең құрастырыңдар бабалардың ұраны еліміздің жыраны жас шығады бірінші деңгей архаизм сөздер торқа дүрия шидең сәукеле бұзаушы жаушы тарихи болыс қызыл отау найза жепе екінші деңгей екінші деңгей имам мешіт ораза жайнамас барыс ұлу тышқан қаңтар наурыз маусым яғни бұл көнеріп барып қайта жаңарған сөздер ал үшінші деңгей тапсырмасы тәуелсіздік бабалардың ұраны жасыл жайлау еліміздің жыраны оқи білсе егер мына жас ертең бізден ғалымдарда шығады төртінші тапсырма ғаламтор желісімен қосымша әдебиеттерден қазақтың ақын қыздар туралы мәлімет қарастырыңдар авторына сілтеме жасаңдар ақын қыздарымыз фариза оңғарсынова бір мың қазақстанда дүниеге келген ол бала кезінен өлең жаза бастаған ата анасы қыздарының талантын ерте жасынан байқаған оңғарсынова қазақ мемлекеттік университетін бітіріп филологияны оқыды университетті бітіргеннен кейін ол әр түрлі журналдар мен газеттерде жұмыс істеді сонымен қатар мектепте әдебиет пәнінен сабақ берді оның шығармашылығы өз отанына деген сүйіспеншілікті қазақ халқының салт дәстүрлері мен тарихын құрметтеуді бейнелейді фариза оңғарсынова қайталанбас ақын бесінші тапсырма екі тапсырманың бірін орындаңдар бірінші қазақтың ақын қыздара туралы ауыз әдебиет мысалдар жазыңдар көнерген сөздерді табыңдар екінші берілген мәтінен көнерген сөздерді тауып түрлеріне қарай ажыратыңдар берілген мәтін бұлардың арасында үкірдайлық зеңгілік баслық шенен үміткерлер де сайлаудың қызығын өз көздерімен көргісі келген былайғы қызылауыз қыздырмалар да көп еді алды атан түйе бастатқан күміс шамбы сәйгүлік аттар қостатқан сан тоғыз сыйлықтар әкеле жатты бір кезде есік ашылып кілең бір қаптал шапан саптама етік киген бастарында жаба салма биік төбелі шошақ тымақтары бар үлкен бір топ кіріп келе жатты бірінші фариза оңғарсынқызы оңғарсынова жиырма бесінші желтоқсанда отыз тоғызыншы жылы толып жиырма үшінші қаңтар 20 екі мың он төртінші жылы қайтыс болды қазақ ақыны халық жазушысы журналист қазақстан республикасы парламенті мәжілісінің бірінші және екінші шақырылымдарының депутаты байлы тайпаса адай ұрының атасынан шыққан алғашқы өлеңдері республикалық баспасөз беттерінде бір мың тоғыз жүз елу сегізінші жылы жарық көрді бұндағы көнерген сөздер тайпа ру яғни мәтіндегі көнерген сөздер екінші ол тайпару осымен балалар сабағымыз аяқталды каналыма тіркеліп лайк басып комментарий жазып сабақ ұнаса достарыңызға жіберуді ұмытпаңыздар